Енді қарағандылық дәрігерлер урологиялық оталарға бар жоғы 25 минут уақыт жұмсайтын болады. Бұл қаламызда сатылып алынған алғашқы эндоскопиялық аппараттың көмегімен мүмкін болып отыр. Жаңа аппаратпен жұмыс жасаудың қыр-сырын Астана қаласынан келген мамандар шеберлік сабағы барысында түсіндірді. Айта кетейік, аймағымыз республикада лизинг арқылы медициналық құрал жабдық сатып алу көрсеткіші бойынша көш бастап тұр. Облысымызда сатылып алынған алғашқы эндоскопиялық аппарат Октябрь ауданындағы номер 1-ші емханаға берілді. Себебі өткен жылдың өзінде ауданда 437 адам урологиялық дертке шалдыққан. Мәселенің өзектілігі мен емдеу аппаратының қажеттілігіне байланысты мұнда урологиялық бөлімше ашылды. Ендігі аталмыш орталық лизинг жүйесі арқылы заманауи қондырғылармен жабдықталып жатыр. Номері 1-ші емханаға Октябрь ауданының 72 мың тұрғындары қаралады, ал 60 мың тұрғын номері 4-ші емханаға тіркелген. Тек қана біздің емхананың өзінде бір жылдың ішінде 362 науқас урологиялық дертпен тіркелген. Сол себепті урологиялық бөлім ашу қажеттілігі туындады. Олимпус Корпорейшн фирмасының хирургиялық аппараты мен Дарниер фирмасының электрохирургиялық аппараты лизингпен 67 миллион 422 мың теңгеге сатылып алынған. Олимпус қондырғысы Жапон елінде жасалып шыққан. Аталмыш аппараттың көмегімен 25 минут ішінде жеңіл түрдегі хирургиялық ота жасауға болады. Ал урологиялық аурудың күрделі формасына шалдыққан науқастарға 1,5 немесе 2 сағат ішінде ота жасалады екен. Аталмыш аппаратсында қондырғылармен номер 1-ші емханаға Қазметтех акционерлік қоғамы 6 жыл ішінде 500 миллион теңге көлемінде қаражат жұмсап, жабдықталуға көмек көрсетті, дейді Дмитрий Чернов. Қазметтех акционерлік қоғамымен жұмыс жасағалы жарты миллиард теңгеге біздің емханаға заманауи аппараттар орнатуға көмек көрсетті. Аталмыш қондырмен номері 1-ші емханаға тіркелген тұрғындар тегін түрде көмек алады. Әрине дәрігер керек деп шешкен жағдайда ота жасауға жіберіледі. Олимпус пен Дарнир аппараты дәрігерлердің жұмысын әлде қайда жеңілдетеді, әрі тездетеді. Заманауи қондырғылармен тәжірибе алмасу мақсатында арнайы жоғарғы санатты дәрігер медицина ғылымдарының докторы уролог маман келді. Эндоскопиялық аппаратпен алғашқы ота жасап, шеберлік сабағын өткізді. Әлем бір орында тұрмағандықтан күн сайын түрлі жаңашылықтар енгізіліп жатыр. Медицинада сол сынды бір орында тұралап тұрған жоқ. Заманауи технологиямен жабдықталу ол бүгінгі күннің талабы. Тіпті кей жағдайда кездесіп жатады, алтын қолың мен шұқыр ойың болса да заманауи технологиясы ойдағыдай ота жасамай қалады. Айта кетейік, Қарағанды облысы биыл лизинг арқылы медициналық құрал жабдық сатып алу көрсеткіші бойынша елімізде көш бастап тұр. Эндоскопиялық аппаратымен жабдықталған номер 1-ші емхана алғашқылардың бірі болғанымен алдағы уақытта облыс бойынша бір қатар емханалар мен стационарлар осы қондырғылармен қамтылады деп сендірді денсаулық сақтау басқармасының басшысының орынбасары. По профилю урологии и именно в таком комплекте, то есть с медицинским лазером, со всеми остальными дополнительными вещами, он впервые здесь в Караганде. И сразу хочу вас заверить, что это не последний проект по высокотехнологичному. Тәжірибелік ота сәтті аяқталып, пышаққа түскен азамат бар жоғы 25 минут ішінде урологиялық дерттен айығып шықты. Ал елордалық маман толық жаңа технологияны қарағандылықтар игермей, отанына оралмайды екен. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.